Ал мобилді аударымдарға қатысты жаңа реже көпшілік арасында әлі де түсінбеушілік тудырып жатыр. Кәсіпкерлер болса салықтан жалтару үшін жаңа схема ойлап тапқан. Төлемді мобилді аударымдар арқылы емес, өзге құйтырқы әдіспен қабылдай бастаған. Бүгін мемлекеттік кірістер комитеті мұндай бизнесмендерге ескерту жасап, аударымдарға қатысты ережені тағы түсіндіріп берді. Мобильді аударымдар тексерлет дегелі еліміздің кәсіпкерлерінде маза жоқ. Бірі төлемді қолма-қол ақшамен ғана қабылдаса, енді бірі мобильді аударымға қатысты ережені айналып өтудің амалын тапқан, яғни клиентінен ақшаны ұялы телефонға бірлік ретінде жіберуін сұрайды. Таксиде болды ондай жағдай көбінесе. Сосын неде болады, магазиндерде болады сондай жағдайлар. Төмен болар сауатымыз. Мүмкін не жетіспейтін болар, мына үгіттеу, айтып, дұрыстап та сондай. Мүмкін халықтың жағдайына шарма сол бір 2 теңге тауып, соның үстінен ары қарай төлегісі келмей ма? Біз деп ойлаймын, қайта жаңа не дейді, кредитный рейтинг көбейеді, соны түсінбеймін мен соларды. Әйтеуір тек қашуда адамдар біздің де. Әрине, кейін ол ақшаны қосымшаның көмегімен оп-оңай шығарып алуға болады. Десе де жауаптылар, кәсіпкерлердің мұндай әрекеті ұзаққа бармайды дейді. Меніңше бұл уақытша құбылыс. Өйткені клиенттің барлығы ақшаны бірлік ретінде салып тұрмайды. Десе де кәсіпкерлердің барлығы бұл әдіске жаппай көшсе, ұялы байланыс операторымен келесу арқылы міндетті түрде шара қолданамыз. Сондықтан бизнесмендерден заңды түрде жұмыс істеуін сұрап отыр. Айта кетейік, мобильді аударымдарды тексеру 2024 жылы тек жеке кәсіпкер ретінде тіркелген азаматтарға қатысты. Ал кәсіпкер ретінде тіркелмей, такси жүргізушісі болып жүргендерге, қарапайым азаматтарға әзірге алаңдамаса болады. Өйткені қалған жеке тұлғалардың аударымдары тек 2025 жылдан бастап тексеріле бастайды. Ереже бойынша ай сайын 100 аударым 100 түрлі адамнан түссе, банктер мәліметті кірістер комитетіне жібереді. Кейін олар тексеріс жүргізбек. Және де ол ай қатармен жүру керек. Мысалы, қаңтар, ақпан, наурыз 3 ай бойы қатарынан 100 түрлі адамнан 100 төлем түссе, сол кезде ғана ақпарат келеді. Бірақ егер мысалы қаңтарда 100 адамнан түсіп, ақпан айында түспей, басқа айларда 2 айда орталықтарында бір айырмашылық болып түссе, ол азаматтардың аударымдары бізге келмейді. Тағы бір маңызды жайт. Кірістер комитетіне аударымдар жайлы мәліметтер тек келесі жылдан бастап түсе бастайды. Егер аударым саны жоғарыда айтылғандай 3 ай қатарынан 100-ден асып, 300 болса, бірден салық төлеуге ешкім мәжбүрлемейді. Алдымен анықтау жұмыстары жүргізіледі. Егер аударымдар достардан, әріптестерден немесе туыстардан жасалған болса, ештеңе етпейді, өйткені бұлар есепке алынбайды. Айта кетейін, былтыр банк қосымшалары арқылы 80 триллион теңге аударылған. Бұл қыруар қаржының қаншасы көлеңкелі бизнеске тиесілі екені белгісіз. Белгілісі, мобильді аударымдар жайлы ереже ендік жылы іске асса, салықтық түсімдер әлдеқайда артпақ. Дос Шамаратұлы, Айдос Тұрғынов, Ұлттық арна.